Жамбыл ауданында бокстан КСРО халықтары арасындағы спартакиада жеңімпазы КСРО спорт шебері Пернехат Губашевты еске алуға арналған 2012-2013 жылғы туған жасөспірімдер арасында бокстан турнир басталды. Кілең мықтылар сайысқа түсіп жатқан жарыста кімдердің бағы жануда? Жарыс неше күнге созылады? Сюжеттен көріңіз. Турнирге облыстың 9 ауданынан келген спортшылар қатысуда. Дәл қазір үздіктері іріктеліп, келесі айналымдарға жолдама алуда. Жарыс 29 наурызға дейін созылатынын ескерсек, ақтық сындарда мықты спортшылар ғана қалатыны сөзсіз. Жамбыл спорт мектебінің ұйымдастыруымен пригородный ауылда, Жамбыл ауданында, Сұлутөр ауылында жарыс өткізіп отырмыз. Бокстан ЦРО халықтар арасында өткен спартакиада жеңімпазы КСРО спорт шебері Губаш Пернехат Фархатұлының еске алу турнирін өткізіп отырмыз. Бұл жарысқа әр ауданнан келіп жасөспірімдер қатысып отыр. 2012-2013 жылғылар. Бұл жарысын ұйымдастыру мақсаты қазір біз наурыз айында балалар каникулда бір жағынан екіншіден ұлыстың ұлы күні мейрам болып жатыр. Соған бола ұйымдастырып жатырмыз. Бала кезден спортпен келатырмыз. Осы кешен ашылғалы бері біздің осы жергілікті жерден біраз жігіттер шығып жатыр. Атын атап айтсақ, Мұхтар Серікбайұлы өте көп балалар дайып тәрбиелеп, жақсы жолдарға салып жатыр. Жастарға жеңіс қалайым. Осы спортты ұйымдастырып жатқан Мұхтар деген жігітке үлкен алғысымыз бар. Пернехат Губашев жастайынан спортты жанына серік еткен, өзінің ғұмырын боксты дамытуға, жас спортшыларды тәрбиелеуге арнады. Ол әрине жемісін де берді. Інім ол осында жас кезінен сол 28-30 килограмнан бастады спортты. Мектепте бір 2-3 класынан бастады. Сонымен енді спортта өзінің жеткен жаңағы нәтижелері бар өзінің. Содан кейін Үздіктердің үздігіне бағалы сыйлықтармен қатар диплом, кубок, медальдар табыс етілетін болады. Ал бұл турнир алдағы уақытта ауқымы кеңейіп, жылда өтеді деп жоспарланып отыр. Шерхан Мұратбекұлы, Ермек Кенчімбек, Айқын Ақпарат.